Ашуын аялдамадан алу жайттары Петропавлда жиелеп барат, тіпті әдетке айналды десе де болады. Заманауи деп орнатылған дүниелердің жайда саутамтығы қалған жоқ. Ызаға болыққан ғашық жігіт. Екі жас өзара келіспе қалған көрінеді. 28 жастағы боксшы жігіттің айнек сындырғаның біреу телефонға түсіріп алған. Когда мне прислали это видео в соцсетях СКО Петро или... И, да, мне стало не по себе и стало стыдно, что так получилось. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінің 434-ші бабы ұсақ бұзақылық бойынша әкімшілік материал жиналды. Аумақтың қасындағы көрген куәгерлер сұрастырылды, және бейне камералар, сол ауладағы бейне камералар тексерілді. Соның арқасында, соның нәтижесінде бейне қаланың тұрғыны анықталды. Осы тұрғынға қатысты әкімшілік кодексінің 434-ші бабы бойынша материал жиналып, әкімшілік сотқа жіберілетін болады. Ойланбай опық жеген жігіт 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуі мүмкін, немесе 10 күнге дейін қамауға алынуы ықтимал. Әрі келтірген шығынның орнын толтырады. Сондай-ақ тәртіп сақшылары Мағжан Жұмабаев көшесіндегі аялдама павильонын сындырған ер адамды да іздестіріп жатыр. Гүлден Сембаева облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.